Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Үшінші сабақтың тақырыбы. Атам төрде отырады. Сабақтың мақсаты. Күнделікті тұрмыстық тақырыптарға байланысты жаңа сөздер мен тірек сөздердің мағынасын түсіну. Тақырыпқа байланысты жаңа сөздермен таныс болайық. Төр, почетное место, босаға, порог. Осы сөздерді сөздікке жазып алыңдар. Тілдік бағдар 9-шы бет. Жалпы есім және жалқы есім. Зат есім кім және не деген сұрақтарға жауап береді. Мағынасына қарай жалқы есім, жалпы есім деп бөлінеді. Жалқы есім адамның, қаланың, жан-жануарлардың атын білдіреді. Мысалы, Алматы, Айару, Ақтөс. Жалпы есім заттардың ортақ, жалпы атауын білдіреді. Мысалы, қала, қыз, ит. 10-шы беттегі 3-ші тапсырманы оқимыз. Бірінші мәтінді тыңда, түсінгеніңді айт, оқы. Төр сыйлы орын. Төр дегеніміз почетное место. Төр қонақ бөлменің жоғарғы жағы. Ол жасы үлкен адамдар, қонақтар отыратын сыйлы орын. Қазақ үйге келген қонақты төрлетіңіз, төрге шығыңыз деп қарсы алады. Көрпе төсеп, жастық қойып, төрге отырғызады, құрмет көрсетеді. Қазақ халқында дастарханға үлкендерден бұрын отыру ұят саналады. Себебі алдымен ақ сақалды ата мен ақ шашты әжені сыйлап, төрден орын береді. Үлкен кісілер көпті көрген сыйлы кісілер. Қазақта төріңнен қарт кетпесін деген сөз бар. Себебі қарт тілегін айтып, батасын береді. Төрде қарттар, одан төмен жастар отырады. Тамаққа да үлкендерден бұрын қол созуға болмайды. Ол әдепсіздіктің белгісі. Дастарханда үлкендермен жарысып сөйлеуге ұят саналады. Қазақ дастарханы дос, бауыр, туысқаны емес, кез келген адамға ашық. Қазақтар бір-бірінің үйіне барып, жиі араласқанды ұнатады. Әсіресе ата-анасын әрқашан құрметтеп, үйіне шақыру, төрге отырғызу қазақ баласы үшін әрі міндет, әрі парыз. Өйткені дастархан жақсылықтың басы, қуаныштың белгісі. Оқылым, айтылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Мәтінді мұқият тыңдайды, 1 балл. Мәтінді түсініп оқиды, 1 балл. Мәтін бойынша түсінгенін айтады, 1 балл. Мәтінді оқу барысында орфоэпиялық нормаларды сақтайды, 1 балл. Жазылым 10-шы беттегі 4-ші тапсырмаға назар аударайық. Мәтін бойынша сіздер сұрақтарға жауап берулеріңіз керек. Бірінші, төр қандай орын? Оны біз оқыған мәтінімізден іздейміз. Екінші, және міне қалған сұрақтарға да мәтін бойынша жауап береміз. Айтылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесіне назар аударайық. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап береді, 1 балл. Өз ойын еркін жеткізе біледі, 1 балл. Қазақтың төл дыбыстарын анық айтады, 1 балл. Бірінші, 3-ші сұрақтар аралығында жауап береді, 1 балл. 4-ші, 7-ші сұрақтар аралығына жауап береді, 1 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар балалар.